Даже қазір место для курения деген жер вообще жоқ. Қазір көп жерде қазір место для курения деген жер таппайсың. Аэропортқа, вокзалға, бір торговый дом, үлкен зданияға баршы, вообще место для курения жоқ. Қазір бір штук темекіні қыстырып алған еркектер бірінің артынан бірі жүреді қазір көшеде бүйтіп. Ана жерде курилка жоқ па? Жоқ, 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 ана жерде курилка жоқ. Ана жерде курилка жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Сенде хотя бы электронный жоқ па? Жоқ, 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 жоқ. Ана қайтсын енді, өліп бара жатыр ғой енді жаңағыдай. Сосын айтады біреу: ана жерде қазір бір былай барсаң, 100 метр, сосын былай барасың, сосын былай барасың дейді. Уф, ана жаққа жеткенше өкпең өшіп қалады, әйтеуір жетесің. Жетуің жеттің ғой деймін да, кең байтақ жерің бар. Ана курилканы көрсең, бүкіл жерде екі де екі, ішін ашып кіріп қалсаң, 30 еркек көк түтіннің ортасында тұрады ғой. бір бірін көрмейді кәдімгі, өздері не істеп тұрғанын білмейді, көк түтіннің ішінде тұрады. Еще ол азда, екі қыз сенімен бірге темекі тартып тұрады ғой еще. Еще саған айтып қояды жаңағыдай: «Половина выходите, душно здесь», — деп.